Қазына. Күнде күлімдеп жүр. Күнде жылы бол. Күнде жақсы бол. Күнде мейірімді бол. Күнде суақты бол. Күнде күнде Арайлы бол. Күнде ыстық бол. Буынға сөзге отырамыз тезек. Ұстадан балалар. Біз бір буынды суреттің атауын атаймыз. Қайсысы бір гүл? Гүлдің үстін басам қайсысы? Күн. Ай. Енді екі буынды сөзді табамыз. Қарға. Үй. Үйрек. Енді біз үш буынды сөзді табады екенбіз. Балапан. Метро екен, балалар. Бұл біздің өтетін сабағымыз осы Алматы метросына байланысты екен, балалар. Осы Алматы метросындағы мәтінді бізде бірінші тапсырмада. Бұл мәтін бізде не туралы айтылыпты? Алматы метросы. 48 метр. Абай станциясының маңызы жер астында тұтастай 78 метр тереңдікте орналасқан. Мына жерде әрқайсысының атын жазылған таяқша бар. Сен шығасың деп менің қайсысын таңдаймын, сол бала тақтаға өлеңнің бір жолынан жазатын боламыз, жақсы ма? Әмір Сұлтан. Алматыда мекенім деп. Абылқайыр. Енді орналастырған. Көп. Орналастырамыз. Балық деп буынға бөліп астына жазамыз. Барлық деп сен жазып. Құрастырамыз. Қандай сөз? Ал. Орналастырамыз. Бәрі орналастырамыз. Құрағы мектеп, метро. Түсіндім деген, жақсы түсіндім деген, түсінбедім деген мынау екен. Түсінген болсаң сен, мына жаңа дорбаны басады екенбіз, осыны сөйлесе бізге бір асық түседі екен қағыдамыз. Не білдік бүгінгі сабақта? Алматыда метро бар. Метро бар екен, ол қайда орналасқан екен? Жер астында. Жер астында орналасқан. Біздің метромызда неше бекет бар екен? 9 бекет бар екенін білдік, Айша, Айзере,